Мен 2 мәрте Кеңес одағының батыры Талғат Жақыпбекұлы Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштерінің әскери институтында 4-ші курсын тәмамдап жатырмын. Әскери тағылымдаманы Шымкент қаласының авиациялық базасында өтудемін. Институт қабырғасында алған білімімізді қолдан келгенше барынша іс жүзінде, яғни практикада жүзеге асыру. Біздің ең басты мақсатымыз авиациялық техниканы үйреніп және де инженерлік техникалық құраммен бірге әрбір жұмысқа қатысу. Сонымен қатар әуе тыныштығын қорғайтын әрбір ұшқыш бізге сенеді, себебі әуедегі жеңіс жерде шыңдалады. Әуедегі жеңіс жерде шыңдалады демекші, кез келген ұшақтар болсын, авиациялық ракеталар, инженерлік құрамның техникалық қызметінсіз олар ұшпайды. Ал біз әуе қорғанысы күштерінің әскери институтының курсанттары 4-ші курсқа дейінгі алған теориялық білімімізді практикалық іс жүзінде шыңдаудамыз. Қазіргі таңда әуе қорғанысы күштері әскери институтының аэродромында Ан-26, Л-39 ұшақтарына және Ми-8 МТ-тік ұшақтарына техникалық қызмет көрсетуді осы жердің жоғары білікті мамандарынан үйренудеміз. Алдағы уақытта әуе қорғанысы күштерінің әскери институтын бітірген соң осы алған білімдерімізді әуе қорғанысы күштерінің әскери бөлімдерінде қолданамыз және қарулы күштерінің қатарын толтырамыз.